достар, бізге керегі сенім. Сенімнен кеткен ақын, сең соққан балықтай қайтып орнына келе алмайды. Сондықтан жауапкершілік керек. Кең байтақ еліміз, бізге жүктеп отырған ұлы міндет осы. Бұл не деген сұмдық бұл? Бұл дұрыс көтеріліп отырған мәселе. Ақынның өзі қайда? Ол келмейді. Сәл тыныштық сақтаңыздар. Айтайын дегенім мырзалар. Күн тәртібіндегі мәселені бүгін шешпесе болмайды. Еркелегісі келгендердің еркелігін көтер. Әрбіреуіне емірене берсек не болғанымыз? Болды, тәртіп керек бізге. Бағын байтындар барсын баратын жерін. Налар сен әшейін жейін деп отыр. Асып болсын де. Біз, қазақ ақын жазушылары. Сен мұндан болып, не үшін кеттік? Ұлы советтік республикалар арасында үлгі өнеге көрсетті. Оғы жаға, Танаш. Бұларға сен тежейді. Ал бұл ақынның ұлы Ленинді шынай шабытпен жырлағанына да күмәнім бар. Қырғи жолдас бола алмайды кептермен. Себебі ол кептер етін жеп көрген. Қойы қоралас бола алмайды қасқырмен. Қасқырдан ол көресіні көп көрген. Қысқасы былай жолдастар. Ақын Мұқағали Мақатаевты жазушылар одағынан шығару мәселесі күн тәртібінде. Ағалар, журналдың осы жолғы нөмірінен қалмасыншы. Өткізіңіздер өлеңімді. Жылмалап қайтесіздер. Сәйлеу, мұна өлең емес. Ондайда тақпақ дейді. Тақпағын дейсі, аға? Мен мынандай халтураға қол қоймаймын, қолдамаймын. Ренжіме. Мұха, алдыңызды кескен жерім жоқ еді. Менде ешкімнің алдын кескем жоқ. Бірақ талғамы биік журналға, мұна сенің тақпағын салуға арым жібермейді. Айтыңыздаршы, мен не істеп қойдым? Өтіп тұрған өлең еді ғой. Сайлау, мен айтарымды айттым. Кететін ақын кетер. Қыраннан қалған қызыл ет. Бәріңе жетеді. Жеңдер! Бұның одақтан шығуының өзі бір мүшәйелі. Амансыз ба, аға? Бақытты бол, шырағым. Бауке! Аға, екпіндеп түстің көй. Бауке, немісті жеңгеніңіз рас па? Жеңбесем осылай тұрам ба? Мәскеуді қорғағаныңшы? Олды рас па? Әй, бұл не сұрақ өз? Онда неге? Бүкіл Еуропаны азапқа бермегенде? Мына бауырыңызды мазаққа бердіңіз. Не айтып кетті? Түсінбедім. Ер соңынан. Үндемеуде үлкен тактика. Дұрыс.
Бұқуға ли кеткенден кейін келіңдер. Аға, жоғарда не дау болып жатыр? Ағамның адам атарғы оғы жоқ, Фариза. Жоқ, сізді жазушылар одағынан шығарайын деп жатыр дегенді қалай түсінуге болады? Ауылдан ақын болам деп келіп, хатым болып кете жазадым. Кешір. Фариза ер мінезді ғой. Мен сіз түсінем. Айта беріңіз аға. Мұны партбелдегі қасынам, Фариза. Қасыққан қарғағыны қылшынан қалқан болады. Батырлығым әкет бара жатқаны мен, ақындығымды, жақындығымды өз елмен бірге болады. Батырғыл, менің бар кінәм қостағаным ғана. Құдай-ау айтпесе Мұқағалиға жау болатындай мен жынды емеспін ғой. Секір! Секірсем секірейін. Бірақ мені секіртіп жібер. Батыр Бауыржан болып қалай жүрмексіз? Рози келді ғой сол үшін. Рози білет. Розиң кім тағы? Рози. Бүкіл одақтың мәдениетіне жауап беріп отырғандардың бірі ғой. Біздің елдегі мәдени орталықтарды сол кісі қадағалайды. Тәртіппен ережені сүріп қарайтын адам. Сол кісі А десе А болады, Б десе Б болады. Рузидің қайда тұрғанын білші. Қазір сөйлесем. Құп болады. Асын, секір! Батырағы, бірақ шуыңызды маған береміз енді. Мұқағалидай біраз ақын жазушыға сен жауап түсін. Қызметін биіктет деп, қырсық қыздың қылығындай құбыла бермесеңдерші. Жұдырықтай жүрекке кір жинамай, нұр жинамдар. Ойнамай тамағыңды іш. Сабаққа кешесің. Ал, ас болсын. Апа, жұрттың баласын оқытам деп жанталаса өрімсіңші. Нұршын, көзің қып-қызын қой. Жақтамаса қалай қызармайды. Ұянда тағы да журналымды ұмытып кетіппін ғой. Айбар, маған шай құя бірші. Мен қазір келем. Әкем қайда? Біздің әкеміз бір күн бар, бір күн жоқ. Өскенде ақын болам деп жүрме. Ұқтың ба? Қызым менің, гүлім менің, аяулым, жатыр мұлаң, жотасындай қоянның. Құлпы тастың құнымаған бестейін, бірақ қалай
Таспен жаншып қояр ма? Қойма, ботам. Керек не? Көк тасты. Қыста аққар, жазда шалғын жөп бассын. Өзің келген май айында ақ нөсер, ағыл тегіл, бізбен бірге жоқтас. Әй, Мұқа! Мұқаш! Кешіріңіз. Қош келдіңіз, өзі жолдас. Түрлетіңіз. Мәселеден хабардарым, Сайлауыным. Жайлау ағаң маған сұндырып айтты. Дошанбеге бара жатып, осы мәселені де шешіп кетейін деп келіп едім. Рахмет сізге, өзі жолдас. Мойын бұрып, сонау Мәскеуден келіп, біз сияқты пақырлардың шаруасына араласқаныңызды құрмет деп білемін. Мұқағали Мақатаев, бұл ақынның шығармашылығы мен таныс емеспін. Өзіммен кездессем. Кездесіп қайтесіз. Ол бір жүрген бас бұзар ғой. Ертең сіздің абыройыңыз төгіп жатса, біз қалай шыдап тұрамыз? Оның үстіне міне дәлел деген жетеді. Мінезі жаман шығар, бірақ ол сендердің ақындарың ғой. Осылай қиып жібересіндер ме? Қиямыз, қиямыз. Ленинді, социализмді жырламайтындардың бәрін қиямыз. Керегіне олардың, айтыңызшы. Бүкіл одақты бүлдіріп бітті. Арыз көбейіп кеткен соң жиналыс жасамасқа болмады. Әй, Мұқа, жүренді біздің үйге барайық. Жоқ, бармайын. Жұмысым көп. Болды, езіне берме. Кейіс айға жиі келетін болыпсың. Лашын алаңдайды, балларын алаңдайды. Мен үйренісі бірейін деп жүрім. Кейін бәріміз осында көшіп білеміз. Оған дау жоқ қой, Мұқа. Бірақ осы қара жерге сен асықпаш. Өзің айтпақшы, жұмыс жетеді. Менде бір керемет идея бар. Мұқа, қазғартаңды алдыңа қойып тұрып бір баяндай. Үйге жүршен. Мәскеу біле ме? Білет. Ағам көмектесті. Мәскеу қол қойып та тастады. Рузи жолдас, сізден бір сұрайтыным. Қазақ әдебиетінің кел ордасына оны енді жолатпайықшы, өтініш. О, Баукен! Бауке, ассаламу ғалейкум, Бауке. Сіз оқшаш өрметтік ақымызны
бір көсем деп арман қандым. Мана көдім. Бауке, төрлетіңіз шай алдырайын, бауке. Жоқ. Біз соғыстан бері ешкіммен сүйіркелесіп шай ішпейін. Мұқағалиді неге қуып жатырсыңдар? Жауап беріңдер. Арыздар туралы, бауке, міне, вагон-вагон арыздар Мәскеуге келіп түсті. Мұқағалидің тәртібі қиын сияқты. Ол қазір партбилетсіз жүр. Ол жас ақын жазушыларды ішімдікке үйретеді екен. Көп отырыстарда төбелес шығарып, масайып алып жұмысқа келеді екен. Болдың ба? Енді мен... Бауке! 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 Мұқа! Топырлаған ақынның тобығында қалатын мен емес. Әдем өлеңім дәлдейлегенің орнына әлде қандай боп тұрсыз. Менің көкем жайлау Мәскеуде отыр. Ол бүкіл одақ жазушыларының мәселесін шешеді. Ал Рузи мырза оның жақын досы. Кейін өкініп жүрмеңіз. Көкең жайлау, өзің сайлау болсаң да айтайын. Поэзия ол тұнық көл. Ал тұнық көлге батпақ етікпен түссең, айналаңын бұлғайсың. Мен саған айтарым, сен одан да дайындал, шыңдал, өлеңдеріңді қайта қара, жаза түс. Ақылым осы. Өкінесіз сәлі. Мұқа, мына бір затты Әбділдағаң саған беріп жіберіп, мен әуелімді Асқарға берген, кейіннен ол маған беріп отыр. Енді сені маған қарсы келмейтініңді білген ба, қу ғой бұл да. Бұл не? Азнаулақ қаражат. Енді жазушылар одағындағы жағдайын бұрынғыдай емес. Керегіңе жаратарсың. Әй, жандарың ашып бара жатыр ма? Осындай қиқарлықты қойшы, а? Асқар, тоқта. Тоқта! Әй, сабыр етін. Тоқта! Қайда кетті? Мен таяқ көремедім бе? Айтыңдар! Қай ақымның маңдайынан мұз қадалғанда мен бұғып қалдым. Қай ақымның табанда тікен батқанда мен арқама салмадым. Ал сендер ақыл айтасыңдар, ал айтыңдар. Әй, Мұқа, отыршы көлікке. Топталып алғандар тоқпақтап жатқанда тоқаш неге үндемеді? Асқарым қайда болды? Ал сендер мұнаны маған бересіңдер. Ақымның жаны маған жұбана ма? Сендерге бір сұрақ. Мұна өмірде дос бар ма? А? Жоқ болса, құрық бәтсе мұна дүлие. Құрық бәтсе мұна дүлие. Көңілім қайтты. Достан да, дұшпаннан да. Алдамаған кім қалды тірі жанды? Алыс жақын қазақтың бәрін көрдім. Жалғыз жарым болмасын, анда-санда. Пай үшін біреу жолдас бүгін таңда. Ол тұрмас бастан жыға қисайғанда. Мына менің қай жерім маяулы деп, бірге тұрып қалады. Кім майданда? Апай мен болдым. Апай. Қайрат Кілен, жарайсың саған бес отырауын. Балалар, сау болыңдар.
келесі жолы жалғастырамыз осы сабақ. Дайындалып келіңдер, жарай ма? Ей, сен! Сен немелігі Мұқағалиді әлде қандай қылып отырсың, а? Жоқ әлде Мұқағалисіз жазушылар одағы құлап қалады деп тұрсың ба? Құлайды деген жоқпын. Келешек сұрайды дедім. Ал мен Мұқағалиді қазақтың ұлы ақындарының қатарына қосам. Ой, шіркін ай, тегі. Ей, Мұқағалиің сондай ұлы ақын болса, кеше басы дауға қалғанда неге жұрттың бәрі үндемей қалды, а? Олардың бәрі сен сияқты ақын сымақтар. Ей, сүмелек! Сүмелек, бергешті. Мұқағали үшін жанымды берем. Ақынның ақынға жұдырық сілтеуі кешірімсіз екенін түсінгенде кеш болып кетпесін бауырларым. Ей, Лұқбек, сен не жоғалттың бұл жерден? Әйтеуір, өлең іздесек осында келетін болдық, ағатай. Өрлігіңе сыйым бар. Терім сіңген орамал. Тоқтамайтын тұлпар бол. Сендердің менімен жүргендеріңді бір өмірі көріп қалса, олар Мұқағалимен бірге ішіп жүр екен деп ағаш атқа терісін мінгізеді. Ақылдарың болса, қайтыңдар. Онда от алайық. Ана ақын бар еді ғой. Аты кім еді? Қайсы? Анау ше. Құс болып ұшып жоғалсам не етер едің деп жазады. Мұқағали ма? Мақатаев. Иә. Не бопты? Сол өзі бір жүргіш көрінеді. Балалар журналында істейтін ақын келіншекпен арасында бірдеңе бар дейді. Алда байқұсай. Әйеліне обалық. Оның орнында болсам, ондай ақында артынан бір теуіп үйден қуып шығатын едім. Масқара. Мынандай бейбіт заманда басқа келіншектің артынан жүгіру деген сұмдық қой, ұят емес пе? Ал енді мен ақыл айтам. Ақыл айтам, таңданба. Құрлық үшін келген жоқсың мұны өмірге. Жалғанға. Мұны өмірде жүрегіңде. Бойыңды сыққан барда болмасты да. Болмасты да. Болады деп арманда. Алынды мен. Ақыл айтам. Ақыл айтам, таңданба. Әзіріңе, әзіріңе әулекі бабалданба. Өтер. Өтер кетер. Дейміз ғой біз мұңайып. Деміздегі жамайымызге бір айып қабыр айып. Отандастар! Ойлайықшы ойымыз ғылайық. Құласақ деп бейікті. Құсыға барып. Құлайық. Бақсап жанған қолым темес. Артымызда шоқ қалсын. Болашақтың ошағында біз тұтқан от жансын. Ей, болашақ! Ошағында от жансын. Мүмкін біз ұмытарсын. Кім біледі?
Жоқ, тарсым. Жақсы айттың. Азаматтық парызым ғой. Дұрыс. Біздің отан адал қызметкерлерін ешқашан ұмытпайды. Жазушылар екке жарылды. Мұқағалиды қолдайтындар да көп қой. Бірақ оларды жиналысқа шақырмадық. Сен енді бастаған толқынды үлкен теңізге айналды. Көнбейтіндерді батырып жібер. Құтың ба? Мен сізді түсіндім ғой. Бірақ Мұқағали оңайшылықпен батпайды. Күші құсап болғанда ма? Сенде мемлекеттің күші бар. Бар. Боссың. Артымдан қуып келгендерің жақсы болды. Екі иығымдағы екі періштем бағана қашып кеткен орнын басыңдар. Аса қадірлі Асқар Сүлейменов, қадірлі Тоқаш Бердияров. Ал қысталақтар, нағыз сыншылардың алдында өлең оқыңдар. Оқыңдар. Бастан бер. Аға, міне, арқасы бар ақын. Руслан, оқ. Асқар, әдебиет жасқаншақ болып барады. Жоқ, Мұқа. Алдыңғы толқын алыптығын көрсетсе, кейінгілер жүрексіне демес. Оқа. Бір биіктен аттадым бір адым деп, қуансам да тағдырға сұрағым көп. Кейде мен де арманға қолым жетпей, жылағым кеп кетеді, жылағым кеп. Бауырым. Өлеңінде мен жоқ. Бірақ өзегінде дым жоқ. Ешқашан езілме. Поэзия ол рух. Рух жоқ жерде түк жоқ. Мінез көргім көреді сендерден. Мінез. Мінез бар ақын ғана мінсі жазады. Мұқа. Мына кілең жас. Ертең сенен кейінгі дәуірді жырлайтын бола. Рас ба? Рас. Ай, Тоқашаға біз неге келдік өзі? Қалай неге келдік? Портфель? Мұқа. Портфеліңді мұтып кәтіпсің. Асқар, мен көп ойланым. Бұл ғасырға өкөм жоқ, азды көп татым бар. Айтшы, келер ғасырда, мен кім болым? Ой, бір мая. Осы біз алдымыздағы екі жылды қалай болар екен деп уайымдаймыз. Мұқаңа қараш, 21-ші ғасырдың
әдебиет қандай болады деп бас қатырады. Тоқаш, уақыт өте келе ескіріп қаламын деп қорқам. Мұқа, сенің өлеңдеріңнің үзіндісін мына жастар цитата қылып айтып жүр. Соны байқадың ба? Менің о дүние мен бұ дүниенің арасындағы елшім келді. Асқар, орын бер. Отырыңыз. Мұқа, мен сізді әдейі іздеп келдім. Дәрігерлік сараптамалардың қорытындысын тағы да тексеріп шықтым. Ай, Мұқа, Мұқа. Кеше келем дедіңіз, келмедіңіз. Мен сізді күттім. Дәрігер, қараш. Сен күтесің. Өлең күтпейді. Өлім күтеді. Өлім күтпейді. Айтып өлдір. Бауыр циррозы өте ауыр дерті. Сен маған екі жыл ғұмыр бересің бе? Әкел, орамал! Қане, қысып ұста. Өзін өзі күтпесе, көпке бармайды. Әр қазақтың баласын бауырындай көреді. Бауыр езілмей қайтсын. Ішпесін. Менің кішкентай поэзиям қайдалашты. Ұйықтап қалды.
түнеріп апсың ғой. Әбділдаға қоңырау шалды. Сені жазушылар одағынан шығарып жатырмын. Одақсыз қалай өмір сүресің? Менің кішкентай поэзиям. Өлең жазбауға қақым жоқ. Поэзиям мойным асылып жатыр. Жүр ғой. Жүр. Есенін қатайын. Айбар, сен қайда кеттің? Келем. Кешікпейін. Айбар. Сөйлеміз. Қазақты. Сенде жоқ. Адам бар ма? Ешбір. Одаққа байламаған. Қандай бақытты болғансың? Бабайым менің. Мен адамның көңілі кірлемесін деп өлең жаздым. Бекер, бекер! Батыл бола бастаймын. Талап таста Жабылов. Сен маған олай қарама. Данышпаным. Мен қолдың адам емеспін. Ардың адамым. Бүгіннен бастап. Жүрегімен өзім ештеңе ұрламай жазам. Бұл жүрек шаршады. Шаршады.
Не болды? Менің портфелім жоғалды. Жолдасы Үндістанға барады. Біздің елдің ақындары үн қосу керек. Күзде тіпті Никсонмен кездеседі деп айтып жатыр. Сыраны сілте берсең, портфельді қойып, басыңды жоғалтып аласың. Одан да партияны жырла. Ей! Менің портфелім жоғалған. Аузыңды ашсаң, ақтарылып қалатын көп сөзіңді аяйсың ба не? Шараппен сыйлағандарға да шашып кетесің ба? Партия тапсырма берді ме? Орында. Әйтпесе ант етем. Мен сені жер бетінде жүргізбей. Жазбаймын мен енді. Жазасың. Жазбаймын. Қойып салмақтаған, басылған маңдайыма қарғыстан ба, қарауға жан батпаған. Жапалақ емес бүнен, жалбақтаған, қыранмын, екі көзін қан қаптаған.